Қайырлы кеш, Еуразия бірінші арнасында Дастархан бағдарламасы. Мен Тимур Балымбетов. Ол қарапайым, бірақ мега жұлдыз. Оған еліктеп жүр талай ұл қыз. Біз бастаймыз. Дастархан мол болсын. Қызықты мәлімет. Қазақстандықтарды ертеңгі ауа райы емес, ол жайлы ақпарат көбірек қызықтырады екен. Олай болмағанда қайтсын. Хитменнің әні мен жеке өмірі ел аузында. Ол қандай бала болды? Оның нағыз махаббаты кім? Бүгін эстрада жұлдызы жасырып келген талай құпияның беті ашылмақ. Достар, Дастархан бағдарламасының басты қонағы, сүйікті әншілеріңіз. Қайрат, Нұртас, қарсы алайық. Қайрат. Ең бірінші сұрағымды Нұртасаға сізге қояйын. Қайрат, мінезі қандай болды? Қандай бала болды? Қайрат, негізі, енді менің үлкен тұңғышым. Қайрат жалпы жаман бала болған жоқ, бірақ енді... Енді барлық шындықты айту керек қой бүгін негізі. Сіз айтпасаңыз, кім айтады? Сізден артық ешкім білмейді ғой. Қатты айтпаңыз енді. Қайратқа негізі мысал қалсақ, мынаның ішінде су тұр, бұны мына жерге төгуге болмайды десең, ол бүйтіп алып, қайсы папа, мынаны ма? Деп құя сала ма? Төгіп тастайтын тұғын. Қайрат ылғи жартылай тыңдайтын да. Жаңа нан әкел деп жіберсең, қант әкелетін, қант әкел деп жіберсең, тұз әкелетін. Болмаса жаңағы қиялмен жүреді да, қолын ақша беріп жүресің ғой. Сосын кейін барып бір кезде қарасаң, келмейді, келмейді, менің етім күйіп бара жатыр, таматқа жұмсаймын, тамат салатын уақыт болады. Сосын болмағасын жүгіріп газды ұшырып көшеге барып қарасаң, жерді деп іздеп жүреді, сөйтсең жаңағы не болды десең, жай 500 теңгені ойланып жүріп дейді жаңағы. Қағаз екен деп лақтырып жүретін дейді да. Сол ойланып жүрген кезде қарамай лақтыра салады, сөйтіп соны іздеп жүретін тұғын. Елеп жүрдім, қолымда тұрған жоқ. Жаңа анамыз айтып кетті ғой, су алып кел десе сүт алып келеді, тұз алып кел десе қант алып келеді деп. Сол бір мінезі үлкен атасының қызында бар сезімде. Бір жерге жұмсасаң басқа нәрсе істеп кететін. Соның бойынан көрем. Жалпы Қайраттың бойында қасиеттер, жақсы қасиеттер өте көп. Сол қасиеттерінің жақсы жағының бәрі төртеуінің бойынан көрем. Бөліп жарамайым, мынау бұлай құсамайды, мынау құсамайды, құсайды деп. Төртеу де құсайды, төртеу де мейірімді, қолдары ашық, кез келген жерде, кез келген адаммен тіл табысып кете алады. Тәрбие жайында енді көбінесе өзім араласам. Өзім араласам. Енді қазір Қайраттарға не тәрбие бересің? 30-дан асты ғой, Аллаға шүкір. Енді оған дейін айтып отырдық, мынаны бүйтуге болмайды, мынаны бүйтуге болмайды деп. А жалпы мен әкемнен ешқашан да бір әкем мені біреуден кеміткен емес. Бізде мектепке барғанда болушы еді ғой. Балаларға ата-анасы әрқашан да азында сабаққа шыққанда болмаса үйінен тамақ салып береді. Немесе қолына бір 25 теңге 50 теңгесін беріп, мектепке барады. Менде бір күні болған емес, қалтамда бір күнге әкем мен анам 50 теңге, 25 теңге қарын ашып қалады деп салып беретін тұғын. Осы менде мәңгі бақи, өзімнің көңілімде қалып кеткен да, сондықтан бұл да бір тәрбие шығар. Мені ешкімнен кем қылған емес, сондықтан мен бұл кісілерге мәңгі бақи, ол ақша үшін ғана емес, осындай бір кішкентай ғана нәрселер үшін де көңілім толы. Осында аналарыма, аталарыма үлкен рахметімді айтамын. Ондай болса, біз Қайраттың ең алғаш сахналық есімін қойып берген адамды тауып алдық. Назарыңыз экранда. Сонымен келді Гүлзира жеңгей. Қайрат қасында. Кішкентай қара жігіт, шашы тықыр келген. Жоқ, бұрлап бол. Қызық қой енді жасар, 16-17 жас. Сон әнді жаздық, әні бітті. Фамилиясы қандай, қандай шығын деп жатыр. Айдарбеков деді, Айдарбеков. Кейін сондай ой туды маған, қалай Айдарбеков, Қайрат Айдарбеков бір мынау сахнаға шығуға сәл қолайсыздау болып естілді маған. Сосын мен сұрай бастадым, ата тегінде қандай аттар бар. Әкесінің атын сұрасам Нұртас деді. Ойбай жеңгей, міне дайын ат тұр сізге, Қайрат Нұртас болсын.
Бірақ енді солай болсын деп кетті. Құтас аға, сіз ше? Осы ұсынысты қалай қабылдадыңыз? Жоқ, енді осы әнім негізі өте дұрыс таңдаған деп ойлаймын. Жалпы мына енді кешір, Айдарбек деген кісі ол менің әкем Сұлтанбек, оның әкесі Ақылбек, Ақылбектің ағасы болған екен. Мәс. Айдарбек деген. Ол бізге тіптен қайраттарға тіптен қатысы жоқ десең де болады. Ары 4-5 ата кетіп қалған. Негізі біз Ақылбек болуымыз керек менің өзім. Бұлар Сұлтанбек болу керек. Қайрат туралы кітап жазуға болады былай айтқанда. Қайрат айтады ғой, қазір психологтар айтып отыр ғой, аффирмация, визуализация деп. Ол Қайраттың бала кезінде ол Қайрат білген, уже подсознательно. Мен әнші боламын деп жаңа әдемі үйлерді айтып, прям мама біз байымыз ба, жоқ аналар бай ма, кім деп сондай кішкентай бала болып сондай миға сыймайтын сұрақтар қоятын. Қайрат өзгеше бала болды. Бәріміз прям сон қылығын аңдып, жаңағы айтқан сөзінің бәрін прям қызығып отыратынбыз. Осы кәдімгідей жаңа жеңгеміз кәдімгідей енді қолға алды да, енді жаңа әнші балапан бар, қандай фестиваль, конкурс бәріне қатыстырып. Бұны әнші жаңағы әнші балапан бірдеңеге сүйредім ғой. Сол кезде үйге көп қонақтар келеді. Жаңа қайнағамыз 5-6 адамдар да келеді. Олар байынса қаратады, жұмыстар көп, әйтеуір бәрін жинап әкеледі. Сол кезде мен жоқпын, сосын келін қайда? Өйткені біздің үйіміз әрі столовый, әрі гостиница сияқтанып кеткен. Сосын кейін мен жоқтығыма шыдамайын сөйлейді ғой. Ал мен есілдердің бәрі осын алып бару, мен жоқпын. Сол кезде біраз сөздер естідім. Жаңағы келін деген үйде тұрмай ма, не мынау деген сияқты. Сон кейін осыны қалайда дәлелдесем деген ой туып алды. Сол мен кеттім вперед. Сол кейін Қайратты өскеннен кейін Қайрат маған көп көмекші болды. Жаңағы үй жинап қояды, полдарды жуып қояды, індердің бәрін жаңағы үндерін өшіріп ана комнатқа барып тығып отырады. Біз ол кезде 6, Аян ағам 7 жаста болды, ағам үлкен болды ол кезде. Алматыда ойнап жүрміз. Носкиді алып домалатып ойнаймыз, бір бірімізге атамыз. Бір кезде ағам келеді да жаңағы бізге ататын носкимен. Сол кезде бізге қатты ауырады, не екенін білмейміз. Айынекіміз атамыз, ағам жүре береді, түк болмайды. Бір кезде айынекіміз жылап жатыр, сөйтіп ана алып шығарсақ ішінде доп бар екен, носкидің ішінде теннисный доп. Сонымен атады екенбіз. Бұлар қайта мен көрді ғой, мен көргенді көрген жоқ қой. Сенің көргенің не болды онда? Осында айта кетсең не істеді екен? Мынандай труба бар емес па? Иә, осы трубаның арасына кіріп көтеріп жатамын ғой мен. Өзіңіз ойлаңызшы, ол қайда сендердікі? Мен айтшы ғой. Құдайға шүкір, ағамнан, әкемнен, жанұямыздан мен жалпы өзім қиындық көрген жоқпын. Әрқашан да қолдап келеді, құдайға шүкір. Қайрат ағамның алдында, әке шешемнің алдында мәңгі бақи қарыздармын. Аға, балдарыңызға көрсетем, Құдай қаласа. Жағы носки мен допты балаларыңызға көрсетем дейді. Өшімді алам деп. Ал әңгімемізді осы қызық жерден үзе тұруға тура келіп тұр. Бізде жарнама. Келінім үйде балалармен осын тұрып ойланамын, ойпырмай. Осыдан көріп тракторист болғанда жақсы еді ғой, күнде келінімнің қасында болатын. Қайрат тракторист. Қайрат Нұртас туралы сіз білмейтін деректер Дастархан бағдарламасында. Қайрат, әкең бір сәтте балам өнеріңді қоя тұршы дегенде жағдай болыпты. Сол туралы айтып берсең. Енді неліктен ой болды? Бұл сөзді мен анамнан естідім. Ең анам айтады, негізі қанша әндерім шықты, мүмкін жас болған шығармын, 15-те болды жасым бар жоқ. Бастаған кезінде? Иә, әке жайлы әнмен бастадым. Жас едім өмір керкін бойламаған, қуан сен қуана бер әкетайым, мен сенің өміріңнің жалғасымын деген әнді. Сол ән жазып бітірдік. Одан соң әкем Астанада жұмыс істейтін кәсіпкер. Анамыз сұраған болған шығар, ол кезде де қымбат та болды. Бір жарым долларға ма бір ән жаздыру болды менде. Менде екі ән тұрды, біреуі Таңғы елес, біреуі Арман.
Сол әнің екінің ішіндегі маған арман әні қатты ұнаған соң анамыз әкемізге телефон шалды. Әкем қайта-қайта беріп енді шаршаған болсын. Жоқ, бол сен балаң. Айтпай қойсын соған деп. Менің өзімнің туған отбасымда 9 перзентпіз ата-анадан. Соның ұл балдардан екеуі, 4 ұл баламыз, соның екеуі консерваторияда бітірген осы жерде. Соларда менің кішкентай кезімде әкем марқұм сөйтіп айтады, жаңағы әкенің аузын ұрайын дейді. Сосын бүйтіп қараймын, сен аштан өлсең әртіс болмайсың дейді. Кішкентайым түсінбеймін, оны неге өйтіп айтады. Сол кеше осы, сол сөзім менде қалып кеткен ғой. Соны Қайраттың жаңағы қайта-қайта нағылып болмағаннан кейін сондай бір неден шықты ау деймін. Бірақ енді анам, Аллаға шүкір, осы кісі себепкер. Әкемнен сұрап, соңғы жаңа болды, осыдан кейін сұрамаймыз деп. Сон жаздық әнді, Аллаға шүкір, ән халыққа ұнап, жақсы тарап кетті. Өйткені жаңағы тура бүгінгі таңда Қайраттың басында кешке қарай үйге келеді шал. Екі келін үйде, күйеу жоқ, гастрольде айлап. Сол ана келіндерді көріп шалдың настроениесі кетеді ғой. Сол тура менің басымда болды кеше. Мынау айлап гастрольде келінім үйде балалармен. Сосын тұрып ойланамын, ойпырмай. Осыдан көріп тракторист болғанда жақсы еді, күнде келінімнің қасында болатын. Қайрат тракторист. Жасырмай, сондай ойда да болды. Күшті жазады екен, иә? Иә, Қайрат тракторист деген күшті естіледі. Жоқ, қазір өкінбеймін, ол енді жұмысы ғой бұның. Оған енді қазір барып, мен құсап базарға барып, ағаш сат, ағашпен айналыс десем, ол оның қолынан келе қоймас. Өйткені өзінің қабілеті, таңдап алған жұмысы. Бір күні ана гелевый ручка деген бар еді ғой, естеріңізде ма? Хит болған. Сол 60 теңге тұрады. Болған мектепте, иә. 60 теңге тұрады екен да. Мен гелевый екенін білмеймін ғой енді. Мынаны сатсаңдар, маған тастап-тастап кетеді заттардың бәрін, өзі кетіп қалады басқа товар іздеуге. Сонымен мен бағана гелевый ручканы аламын да, бір кісі келіп сұрайды, пачкада 20 штук па, 10 штук па сондай. Сізге 20-дан келемін беремін деймін, оның өз бағасы 30 теңге. Негізі 60 теңге сату керек. Сонымен қуанып мама келіп, мама, мына гелий ручканың бәрін сатып жібердім. 20 теңгеден офтым өтіп кетті деп. 200-400 теңгесін беріп алсам, ойбай, ойбай, мен бұны 60 теңге. Біреуі 60 теңге ғой, басшысымен беріп жіберген ғой. Жо, негізі соны жаңа мен енді ручкаларды да бәрін бағасы айтқан кезде сол қуанып сауда істедім деп тұрады да, сосын кейін барып таяқ жеп қалатын ғой. Бірақ енді мен қуанатын бұл жұмысқа өте жаңағы зерек болды. Анау өзі тасақтың бәрі таныс болған, кіре беріс есігінің қасына шауырма ашып қойғам, екі жағына, воротасына екі жаққа да шауырма. Сөйтсем жаңағы бөпелер ауырып қалады, шауырма ұстатын қыздың. Енді дайындап қойған екі жаңа коробка акарашқа сасып кетеді ғой. Соны не істеймін, Қайрат жақ боламын да, Қайрат, сен мынаны сата аласың ба, сен осындай үстінен беремін десең болды, ол сатамын деп, жоқ деп айтпайды. Еш уақытта жоқ деп айтпайды. Сатамын дейді да, жаңағыны күшті қылып тұрып, бәрін сатып жібереді да, қайта олардан да күш сатып жібереді. Маған қарама қарсы шаурма сататын кісіні аяп кететін тұғым. Менің сұмдық өтеді де жаңа. Шиі болып тұрса өте беретін тұғым ғой. Білмеймін ма? Қол жүргіш қой. Маған сондай шығар. Мен бір магазинге кірсем де, сол магазинде адам толып кетеді. Қайда барсам да адам көбейіп келеді. Сондай бір нем бар, қасиетім бар деп мақтансаң да. Енді мектепте 5-ші сыныптан бастап менің сыныбыма келді. Күшті оқитын едім ғой мен. Менің көз алдымда Қайраттың үнемі 44-ші кабинетке кіріп келгенде, өз балаңнан артық бала бар мана, мәз боласың, шарайласым шаруаңа деп үнемі әндетіп беретін сабаққа. Бұл сіз жаңағы 42 айында, жаңағы 25-ші мамырда Қайратсыз мүлдем концерт өтпейтін. Міндетті түрде Қайратты қай жерде байқау болады, міндетті түрде Қайратты алып барамыз. Бір риза болатын жерім сосын, ана отличниктер шақырады ғой, білесіз ба? Сол кезде тұратын тұғым ғой мен. Отличник болмасаң да. Әншілер. Бұл тарихпен әдебиет сабағына өте жақсы оқыды, өйткені әдебиет менің берем ғой сабақтан. Бір минусын айтып, ұялдырып қояйын ба? Бір күні барсам,
Қайрат бірдеңені бүлдіреді. Иә. Yeah. Сосын кейін апайы күйіп пісіп жүреді да. Жылайын деп, қолында таяқ, көше-көшені аралап Қайрат іздеп қуып жүр ғой. Сабақтан қашып еді, оны қуатты апай. Қашан дейді? Есінде сыныпта Наурыз кезінде сабаққа келмеді. Қасында Нұрғазиев Әлібек деген бала болатын. Досы. Содан мен өзім тастаққа компьютер клубқа барғанмын, әлі есімде. Сол жақтан тауып алдыңыз. Сол жақтан таптым. Ондай болса, Қайрат, дәл қазір сенің өнеріңде ерекше бір орын алатын өнер иесін біздің дастарханға шақырайық. Қош келдіңіз, Асылбек аға. Әңгімемізді бастамас бұрын мына кадрларға көз салайық. Қайрат деген мінекей біздің кішкентай ғана бүлдіршін баламыз. Негізгі бұл әнді мен үш жігітке арнап берген едім. Мінекей осы жігіттерден естіген болу керек. Осы Қайрат деген бауырымыз үйге звондап, аға сіздің әніңізді айтсам қалай қарайсыз дегеннен кейін кішкентай баланың бүлдіршіннің көңілін қайтаруға батылым жетпеді. Осы жігіт құдай қаласа эстрада жұлдызы болады деген ойдамын. Айтқаныңыз келді енді аға. Сонда бұл отбасымен қалай таныстыңыз сіз? Енді ол сәт нұреке екеуміздің есімізде шығар енді. Сізде бір жақсы ән бар екен. Сол әнді осы Қайрат балама берсеңіз жақсы болар еді. Әнді жақсы көреді, әнді өте ерекше сүйеді. Композитор емес, бірақ жүректен шыққан бір екі әнім бар еді. Соның біреуін осы Қайратқа бердім. Біз естімеген бір ән. Біз естімеген бір ән. Біз естімеген бір ән. Енді ол хабарға шығудың өзі бір үлкен қиын болатын. Ағам қасында отқан кез мүлдем қобалжып отырмын. Ағам қасында отыр, бұл кісілер тамаша да ол кезде. Енді қызықты кездер ғой. Өтсек бір сұмдық бір жұлдыз болып кететін сияқты сезім болды бізде. Иә, дұрыс дұрыс. Ол кезде тамашаға шығудың өзі бір үлкен қиын болатын. Сондай бір кезде осы ата анасының еңбегі ғой енді, аллаға шүкір. Бұл қызық болды өзі. Ол кезде әйтеуір костюм жағы бір тапшы еді ғой. Әрине. Сонымен Ташкентке бардым. Ташкенттен барып бір ақшыл түсті костюм шалбар алып келдім. Бірақ кішкене үлкендеу болып тұрды. Оны енді барып қысқартатын да уақыт жоқ. Осы сол күні съемка. Сонымен сол костюмді қалай да кигізу керек қой. Үлкен болып көрінді, бірақ оны да жеңіл ташкентский сал. Ана жерде білініп тұр енді, шалбардың балықтары сәл дәулеу болып, жеңдері сәл дәулеу болып, бірақ не болса да бір шетелден барып алып келген сияқты, соны ташкенттен әкеліп кесіп қойды үстіне. Импортный ғой. Иә. Сонымен Қайрат сол кезде менің әнімді орындап, ең бірінші рет қателеспесем тұсауын кескен болу керек сол жерде. Қайрат, ол ән әлі сенің репертуарыңда бар ма? Әрине, әрине, әрине бар. Бір-екі шумақ. Оны қазір әкем орындайды же. Махаббат ол қос жүректің әні ғой. Өзіне сай дауыс керек, дауыс керек әр әнге. Мұхтар Шаханов ағамыз сөзіне жазылған Ахмет Боранбаевтың әні. Сүйіктім ау, сүйіктім ау, мәнсіз өмір сәнді ме? Мән түзелсе, түзейміз ғой әнді де. Жұбайлар бар, әңгімесі таусылған. Ал махаббат таусылмайтын, таусылмайтын әңгіме. Асылбек Боранбаев! Сонда бала кезіңнен бастап осындай махаббат туралы әндерге құмарсың? Құмар болғам, әзірде құмарымын. Осы әнді айтып, менің қарындасымды алып отыр ғой мынау. Осы махаббат мұңы әнімен Қайрат ең үлкен сахнаға бірінші марта шықты. Өктем Алтайыптың концертінде шықты. Осы жаңағыдай азын-аулақ конкурстарда шығып жатты. Бірақ сол кезде Қайратты ешкім танымаса да, мына баланың дауысын әдемісінай деп бүкіл гүлдердің бәрі Қайратқа қарап кетіп қалатын сахнаға. Ол видеоларда бар бізде үйде. Содан кейін осы сұрақты бір кішкентай қыз келіп қойды, үйге келіп үйден сұхбат болды. Сен әлі 13 жас емессің ба? Неге сен махаббат туралы ән айтасың деген сұхбаттары бар. Сөйтсе 13 жасында баяғының балдары жаңағы отау иесі болған. Отау иесі болған, қолына жаңа қанжар алып шыққан деген бір әңгімелер бар. Yeah, yeah, yeah.
Енді Заңғар, сені біз алғаш рет экрандардан Қайратпен бірге шыққан дуэттен көрдік. My Universe деген бейнебаяндан интернетті жарған, мен болып кеткен талай пародиялар түсірілді. Байқасам, біз студияда да бірге жұмыс істедік қой, солай жазғанда. Сенің музыкалық талғамың бөлек сияқты Қайраттан. Негізі жалпы Қайрат ағам кішкентай кезінен бастап ән айтып келеді. Ағама жету үшін бізге үлкен еңбек ету керек. Жұмыс істеу керек, оған әлі алда жоспарда бар. Бірақ ағамнан бөлек, ағама ұқсамай бір басқа бағытта әндер жазып көрейік деп қазір жұмыс істеп жатырық. Ондай болса дәл қазір мен естіп жатырмын, сен өзің жаңа музыкалық жобаңды құрастырып, құрып сахнаға шығарайын деп жатыр екенсің. Сол туралы айтып берсеңізге. Жалпы Астана қаласында тұратын екі бауырым бар, екі досым бар. Альтаир, Әліби деген сол екі жігітпен танысып, олардың көздерінен жанып тұрған от көрдім, жұлдыз болғысы келетін, өз өмірін өзгерткісі келетін жандарды көрдім. Таланттары өте жоғары, сондықтан сол балдармен жұмыс істеуге кірістім. Заңғар маған неден жіберді, телефон арқылы. Аға осындай балалары бар мінекей, қараңызшы, маған ұнап тұр. Мен де жаныма жақындау болды, жігіттер тартынды екен. Оған қоса жігіттерге сәттілік тіледім. Заңғар маған ұнат дедім, өзім қарасам өте керемет, қазақи, орысша да қосылған аралас. Маған өттен. Ән де өтті, жігіттер де өтті. Өте салмақты жігіттер, адам сыйлай білетін жігіттер. Заңғарға тілерім тек сәттілік, мен тек қарсы емеспін, ризамын. Құрметті көрермен, Дастархан бағдарламасының бүгінгі шығарылымында қызықтар өте көп. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қаншама әдемі-әдемі қыздар қарайын десе, миым бәрі тұрат-тұғат, ана дуасын оқытып қайтып ашып беріңізші дейді. Қайрат? Дастархан бағдарламасының бүгінгі саны халықтың сүйікті әншісі Қайрат Нұртасқа арналады. Гүлзира апай, сіз сол арман ән естігеннен кейін әннің авторын таба алмай, сол Казгудың жатақханасына барып сіз іздеп. Сазгердің өзінен естейік осы туынды туралы. Менен алған алғашқаны арман деген ән болатын, оған дейін ешкім орындаған жоқ, бірақ ол әнді мен Ұлықпан Жолдасов ағамызға берген, сол кісі орындамақ болған. Белгілі бір жағдайларға байланысты ол кісі кейін орындай алмады да. Сол Ұлықпан ағамыздан Гүлзира әпкеміз сұраған екен, ол кісі рұқсатын берді. Сонымен Қайрат Нұртас бауырымыз сол әнді айтып шықты. Шынымен де бұйырған ғой? Қайратқа сол ұнады деп айтқаннан кейін бірден Алматыға шығып келдім. Сөйтіп бауыржанмен барып ақшасын келіскенді, ол қымбаттау айтты. Сосын тағы да ертең ап қояма деп қорқып, нотариусқа барып жаздырып алдым бәрін. Сөйтіп $700 сатып алдым оны. Мен енді клип дедік. Клип айтсақ, ол да бір үйдің ақшасын сұрап тұр. Сонымен папасын азмандаймын ғой, мынандайға ән жазу керек, енді мынандайға жаңағы сатып алу керек деген сияқты. Енді клип осы кісінің миын жеп, сосын кейін не Лұқпан олардан кем жазам екен, $300, $500 жазып жүреді ғой дейді. Мен айтамын, енді бұл бөлек ән болмақшы деп айтсындырамын ғой. Енді Лұқпан балаға, кішкене баланың музыкасын жазып, осы танысыпсыз ғой, сөйтіп жазып беретін. Бұл кісіге Лұқпанның ана гитараны ой деп шыңғыртады ғой. Сонысы қатты ұнайды да, басқадан мойындағысы келмейді да. Басқа жігіттерге жазды, жаңағы Ернарға жазды, сөйтіп кетті. Сосын негізі өсек шыға береді ғой, бірақ айтты олардың енді ұсыныстары Қайратқа мүлдем ән жазу керек екен, тек қана сол адамдарға жазу керек екен деп. Кейін ұзандап өкпеледім енді бауыржанға. Қалайша сен біреуге жазсын да Қайратты мүлдем ұмытасың деп. Жоқ әпке, ондай емес, ондай емес, Құдай қаласа екі ән жазып беремін деп сөйтіп уәде беріп жүр енді қазір. Ең соңғы әні Ауырмай жүрек екен. Ауырмай жүректен кейін тағы жазды ма? Мен оны Жаздың соңы. Көз жасын көмектеспейді, мықты-мықты, ешкінге көрсетпеймін деген бірден кейін бір хит болды ғой. Одан кейін Ғазизхан бауырымыздың әндерін кірісіп кетті. Аранжировка жазып осы Алматыға келіп, енді бір ән жазып бастап, өзімнің бір сол қырларымды өзім танып, зерттеп жүрген кездерде Қайраттың басында жаңағы прайымдағы жағдай болды. Сол кездер еді осы.
Содан кейін, сол кездерде мен бір ән жазып қойдым, сен де мен де деген, оны ұсынам деп жүрген кезде жаңағы жағдай болды. Сосын, телевизорден шығармайтын болыпты бірдеңе деген, неше түрлі әңгімелер жүрді сол кездерде. Концертке қатыстырмай қойып тұрды. Сол кезде білемін, Арман Жүсенов ағамыз концерт берді, сол кезде Қайраттар арасында қатыстырмай қойған тұғым сол концертке. Сондай бір жағдайлар болған кезінде бір шетінен Жаралы жанның әні бұл деген әнді мен сол текстті таптым Ақмарал Дәубаева әпкеміздің маған жіберген еді. Мынау Қайратқа дәл қазір келеді екен, қазіргі жағдайына өткен. Сонымен сол екеуін бірге ұсындым. Мен оны Қуаныш Жаманқұлов деген ақын бауырымыз бар, Қайраттың маған деген қанша өлеңдерінің сөзін жазып жүрген Гүлзер әпкелермен жақсы. Сон Қуанышқа айттым, осы әнді көрсетші, Гүлзер әпкеге көрсетші деп. Сонымен Қуаныш көрсеттім дейді. Күн негізі көп әндерім менің қолыма жетпей қалады, жолдан қалып қояды да, көмекшілерден қалып қояды да. Сөйтіп жүріп бір кезде келді, ұнатты деді. Ол кезде қуанып кеттім мен. Бір кездерде күтіп жүрдім, екеуінің де дауысы жазылғаны келді. Маған қатты ұнады, расында да жаңа жазған дүниені одан сайын кәдімгі берді. Және оны шығарған кезінде бірден хит болып кетті, жаңағы сен де мен де Жаралы жанның әні бұл. Мен түсініп алдым Қайратқа не керек екенін сол кездерде. Қазір енді творчествосына қандай ән керек, ондай болса мен оралам деген керек деген сияқты тақырыптармен бірге отырдық та біз. Қуаныш екеуміз отырып алып мен оралам деп жазайық, сонымен мен оралам кетті. Ол солай Қайратқа сөйтіп бір он шақты ән жазған екен. Мен негізі енді жаңағы медленный әндерді енді қайрат өлтіреді енді ондай әндерді. Жақында ана гастрольде болған кезде де Ламбада сондайды, абай тоқтай алмай билет қой екенбіз сахнада. Неге барлық репертуарын тыңдаймын, сүйіп тыңдаймын. Енді былай қоя ғой деп өйтіп айтпаймын. Өйткені ол өнер, еңбек, оны міндетті түрде бағалаймын. Өзі де айтып жатады ғой, студияда дауыс басып жатқанда сені елестеп, саған арнайы айтып жатқан сияқты боламын деп. Рас өтірігін білмеймін, бірақ соған әлі сеніп жүрмін. Сөйтіп жаздырып болғасын, сосын кейін жаңағы клип түсіретін анамыз дедік. Сөйтіп тауып, әйтеуір сол бір 6-7 мың долларға ма бітті ғой солай. 3700 доллар деп естідім. 3700-ге клипті түсірдік. Оның арасында тағы майда шүйде машина алатының бар, бірнәрсе алатының бар, біраз бар. Сеген яғыларың жоқ қой. Ал 6-7 мың ма не болатын сөйтіп? Ол кезде 6-7 мың бір үй келетін. Ең бірінші клип бейнебаянға да түстік. Иә. Серікбол мен Жұлдыз ойнаған сюжетте. Ал мен өл ән салғам. Соны дәл қазір бірге еске түсірейік. Еске түсірейік. Арман, адастырмай мені қоя тұр жалған. Қошақтамай жая тұр жүрек сені сақтайды. Түспейсің деген кезде түспей қоя салым керек еді. Алдадың сен мені тағы да. Тарих қой, қазір тарих еді. Аллака ғой, аллака. Біз ол кезде Қайратпен ұрысып қалған болатынбыз, бейнебаянын түсірейін деп жүр. Бірақ біз мамамен жақсы араласатынбыз. Сол кезде мама айтатын, сен түсірем деп. Бейнебаян тақалған кезінде Қайрат маған, сен түспейсің, бір махаббат бар, сол түседі деп. Не дейді? Білмеймін, бірден кездей береді. Ұмытып қалды оны. Тау болады. Мен тыныш ішінде бір тау болады. Ондай нәрсені ұмытып қалады да Қайрат. Әрине. Кінәлі тек мен. Содан мама звондады. Қайда жүрсің, бейнебаян түсіреміз, дайындал деп. Қайрат айтты ғой, осы басқа қыз түседі десем. Жоқ, ешқандай басқа қыз түспейді, мен бұрыннан сені түседі деп айтып жүргем. Осындай күні бейнебаян түсеміз, шығамыз деп. Сөйтіп шығып кеттік бірге. Сол кезде татуласып, сөйлесіп кеттік Қайратпен. Ол кезде Қайрат хит батыр, қыздар көп жүгіретін. Мен Жұлдызды көріп ағам, Жұлдыздан басқасын неғыла алмаймын, елестете алмаймын. Басқа ешқайсысы ұнамайды. Сосын бір күні Қайрат екеуі ұрысып қалған ғой. Сөйтіп кеп маған айтады, мама ана мен басын долап тастаған ана қыз дейді да. Жұлдыз айтады ма? Жұлдыз, иә. Неге деймін ғой, сөйтсем қаншама әдемі қыздар жүр, қарайын десем миым бәрі тұрады да ана дуасын оқытып қайтып ашып беріңізші дейді. Сосын мен айттым. Жай махаббат емес па? По-моему, өзің дуалап алған кезде кішкентай ғой, 17-те ғой. Сосын мен айттым, балам дедім, ол махаббат дедім. Миыңнан да жүрегіңнен де кетпейді ол дедім. Міне.
Әлі күнге дейін. Керемет. Қатысы есімге беріліп кеткен ғой. Жұлдыз екеуінің махаббаты еске түсіп кетті. Жұлдыз жаңағыдай енді қыздар концертте бәріне бұған ғашық екенін біледі. Соң қайта-қайта звондайды. Екеуінің махаббаты енді страшно, мен көрдім ғой. Қайта-қайта екеуі үйіме звондап тұр. Мен концерттен шығып бара жатырмын. Нормально, уайымдай бермеші деп ұрысып қояды арасында. Сөйтеді де, бір сағыныш деп ойлаймын мен. Тек осы жерде қой. Иә, сөйтеді де, гостиницада өзінің комнатасында өзі жатсасын кетіп қаламын ғой. Сол кездерде қайта звондайды. Комнатаға тез кеш деп. Не болды десем, жұлдыз звондайды. Не істеймін? Ана қат жалғыз жатсам сенбейді маған. Сөйтемде жатқан жерім аяқтан үшінші этажға көтеріліп соң қасына бар жата қалам. Біз кино көріп жатырмыз. Бізде кино көріп жатырмыз. Айттым ғой саған, біз кино көріп жатырмыз. Давай дейді де, сосын болды дейді. Мен қайтып кетеміз комнатаға. Сосын мен бұлардың махаббаттарына мен өзім таңғалғам. Не деген бір ұзағынан болсын. Ол бір көп адам көрсе, көзден көрсе арасында да қызығатын махаббат бұлардың көп. Білдім ғой. Неге бара жатқанымды, өнер адам, оны ол баста білдім. Дайын болдыңыз. Енді халықтың баласы деп айтып жатыр ғой. Оған мен халықтың баласы болғандықтан мен қалай оның халықтан қызғанам. Просто ана себе уверена. Ой, бәрекелді, не деген сөзін ала. Бір сөзден ба? Иә, бір сөзден. Ал Қайрат ше? Мен қызғаным шариғатта жазылған парыз. Керем. Енді Аллай қызғаны емес, шынай әдемі қызғаны. Қой. Сөз сенде. Жоқ, мен оны айтайын деп отқан себебім бұдан жұқты ғой маған. Бұл қайақтасың дейді да. Магазинге барып келдім десе. Қанша уақыт бұрын бардың дейді. Мен қазір магазинге барып келдім деп аршетінде жұлдыз айтып жатады ғой. Сосын қарашы дейді деп, екі сағаттан кейін барып, не істеп жатсың деп. Үйде отырмын деп. Кіммен сөйлесіп жатсың деп бастайды. Сосын жұлдыз айтады, кіммен сөйлесуім керек мен деп. Ана бастайды, бірақ бір шетінен сыртынан қарағанда қызық әні. Сөйттім де сол қызық екен ғой деп мен соны шықтырып алып көрдім ғой өзім. Өзімнің өміріме қалай болады екен. Ой, біраз жүріп жүрген қызымнан айырылып қалдым мен, ол болмайды. Болмайды екен. Мен жолым кескім келмейді. Мен қандай да жұмыс болсын, қолымнан келгенше тырысам, жасап беруге, істеп беруге. Енді бұл да өнер адамы ғой. Шыққысы келеді, көрінгісі келеді, оны да түсінем. Бірақ ертең оған өзім жауап беремін да, мен сенемін жұлдызға. Бірақ көпшіліктің қасында жүрген мен қалмаймын да, көпшілік жерде жүрген. Өзінің бір жеке жұмысы болса екен деп армандаймын. Жеке өзінің бір мектебі болса мысалға, сондай болса деймін. Ал телеарна деген, телеарна болмаса басқа бір көпшілік жерін жүрі, мен өз жаным қызғанамын. Қызғанасыз? Қызғанамын, мен жібергім келмейді. Ал істейім десе қоймаса, енді амалым неше? Шындық үшін рахмет, рахмет. Мен Қайратпен бір Ташкентке концертке барған кезде, Ташкентте әлі жаңа Дайво сияқты өздерінің машиналары болды. А, иә. Матиз деген сияқты кішкентай. Беу, иә. Матиздерді көбіне біз индийский кинолардан көрдік қой, бір соның ішінде жақсы көремін. Ол шақ, екеуміздің ауруымыз шақ. Екеуміз ауруымыз шақ ұрғанда біз. Сол айтайын деп жатқан, сол кезде Қайратпен бірге концертіне барған кезінде, сол Қайрат сол жақтағы халықтың махаббатын көріп, мен сол картина көз алдымда қалып кеткен де. Концерттен кейін біттік. Машинаға мініп жаңағы тамақ ішетін жерге кетіп бара жатқан едік. Артымызда кәдімгі индийский кинодағыдай дайволарға мініп алған бастары ішінде мың бәрі терезеден шығарып алған Қайрат деп қолап, түрлері қап қара, кәдімгі аналар индийский ұқсайды енді. Мен қасында бір сол кездерде бір сондай бір сезім болды, бір Митхунның қасында отырғандай болдым бір жерде. Рас. Еуразия бірінші арнасы Дастархан бағдарламасы, мен Тимур Балымбетов елге танымал қонақтармен әңгімемізді аздаған жарнамалық үзілістен кейін жалғастырамыз. Соққан құрбым жан құрбы бала Қалайды әнмен баурап алған Қайрат Нұртас туралы әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір ең басында сенің карьерің басталған кезінде ең алғаш дуэт жазғандардың
бірі біздің ерекше қонағымыз. Дәл қазір қарсы алайық. Ақбота Кертекова. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Мәжа қазір басыңыз. Сәлем атыстыр ма? Қош келдіңіз, Ақбота. Қош келдік. Шайдан алып отырыңыз. Дуэт жазу сіздің идеяңыз ба, сіздің идеяңыз ба? Кім оны ойлап тапқан? Дуэт жазу... Қайратпен дуэт жазу әкесе. Концертке... Гүлзира ханым айтты. Ол кездері қай уаққа дейін, шынын айтсам, Қайраттың киім бар ма, концерті бар ма, афишасы бар ма, өлеңі бар ма, фотосессия, клип. Барлығына мен тек бір өзім жауапты болатын, бір өзім жасайтын. Ал қазір бізде болмағанда 10-15 көмекші. Сол кездер ғой ол. Баяғы бір өзім істейтін кез. Иә, сонымен сол Қайраттың алғаш концертті шығатын, жасайтын болып, маған хабарласып, Гүлзира ханым, осындай Қайраттың өзінің бір 3-4 әншісі бар, армандап жүрген. Дуэт айтсам деген тілегін айтып, сөйтіп, болды айтсақ айтайық дедік. Идеясын өзім айттым. Енді інім болғаннан кейін не айтуға болады деген сияқты. Енді қазіргі заманда сөздің шыны керек қой, енді жас жігіттер көп өзінен үлкен әйелдерге әңгіме сөз жарастырып жатыр ғой, енді сол тақырыпты алайық енді дедім мен. Қазіргі қоғамда болып жатқан жас жігіт пен жас келген әйелдің шабытым ашып, қуанып, мотивация дегендей. Қорықтың ғой, айтсайшы мұны десең ба? Қорықтым әрине. Енді үлкен кісілермен мені қуып жіберді ғой. Әніңіз, әпке, әніңіз жазыңызды бара беріңізші, бара беріңізші дейді. Кім? Қайрат. Қайдан қуып? Студиядан ба? Кезде, иә. Сосын мен неге бара беремін? Көрейін де енді, менде арасында мүмкін тағы бірдеңке дауыстар керек болып қала ма деп. Сосын өзі тамақ ауырып, енді концерттің алдында оңай емес қой, енді кез келген үлкен жауапкершілік. Сосын не керек, бара беріңізші, бара беріңізші деген кейін өзімнің ән нелерімді айттым да, сосын кетіп қалдым. Концертке бір апта қалған кезде екеуміз қырылысып қалдық кәдімгідей, Гүлзира екеуміз. Неге, неліктен? Ал, міне қызық басталды. Мен айтпаймын болды деп. Гүлзира ханым ана дос қызыма шығып, мына дос қызыма шығып, әйтеуір ашуымды басып алды. Бұның мінезін жын деген білмей алдым ғой. Мен де қырсық адаммын ғой, неге бір қырыссам маған. Бірақ көндірді. Өзім концертке жаны қылып отырмын. Уақыт болып қалды. Жақындаған кезде қырсық атты. Мен біреу тиіспесе өте жұмсақ адамда, бірақ тиіссе аямаймын мен. Сонда Гүлзира ханым тиіскенсіз ғой. Тиіскен боларсыз. Мен ешкімге тиіспеймін. Жоқ, ешкімге тиіспеймін. Бір сол кезде жаңағы концерттің алдында марқұм Ержан ағамыз қайтыс болды. Серікбаев сазгер сол концертке қатысатын болған. Соңғы рет мен көрдім ол кісіні. Иә. Біз енді мен сол кісінің несіне кетіп қалдым да, жерлеуіне. Сөйтіп Гүлзира ханым маған айғайлайды ғой ана жақтан, қаяқта жүрсің, қаяқта жүрсің деп. Мен осында келдім енді. Енді естіп тұрып қалай келмейсің? Тез қайт, бүгін кешке жет Алматыға дейді. Мен ішімде арыста жүрмін. Сонымен кішкене екеуміз сондай не болған, қазір енді күліп айтып отырмыз ғой оның барлығы. Біз енді былай өмірде қалай болсын бір бірімізге сөзімізді асырып батырып сөйлей береміз. Ұрысып та сөйлейміз, былай да сөйлейміз. Сол себептен Гүлзира ханым мен қазір шынайы біз өмірде де өнерде де өзіміз сыйлайтын құрметтейтін әпкеміздің бірі. Гүлзира ханымнан гөрі мен Нұртас ағамды қатты сыйлаймын, жақсы көремін десең ба? Қарындасым деп маңлайыңнан сүйіп тұрған кезде қалай жақсы көрмейсің осындай ағаларымызды. Қайрат, Серікбол, сіздер студент кездеріңізде бірге оқыған секілдісіз. Иә. Сол сәттер туралы бөліссеңіз. Ой, қызық әңгімелер көп енді. Именно біз түскен потокта бәрі қызық болды. Ана 1 сентябрьде жаңағы старшактарымыз болады ғой енді. Біз енді мектеп бітіріп келдік жаңағы эстрада Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада және цирк колледжіне. Жаңағы бәріміз танысып, сонымен жаңағы паркке жинайды ғой старшактарымыз, танысайық деп. Сонымен барамыз да, енді 1 курстың ішіндегі ең ірісі мен болдым жаңағы. Упитанный дейді ғой. Жаңағы үлкен курстың балалары, әй, қай факультет деді. Мен айтамын, ой, эстрада вокал деймін. Әншісің ба дейді. Иә, әншілікке түстім. Онда мына старшактарына арнап ән айт деді. Енді ауылдан келгеннен кейін ыңғайсызданасың ғой, тапа тал түсте паркте қалай ән айтасың деп. Біз 6 оқпыз, олар 40. Жоқ, мен ән айтпаймын дедім жаңағы.
Son Pepe degen starsağımız var. Solar attırdı şapalık bir bir soğalı men. Soğan qurbımı jan qurba. Сүйді бәрін жоқ күт. Бір сапалақ шештілді. Серік бол, өйтіп-өйтіп әнді отырық, бір кезе өзіміздің ақшамыз қала бастадық бағанаға. Аналар қызу бала бастады. Бір кезден де тұрықта, кім магазинге барса, бәріміз бірге барамыз. План құрастырып, тая жеп отырмыз жайлап. Ол кезде қайрат дұрыс танымаймын ғой, бірінші танысамын. Әр қайсы, әр елканың басына тая жеп отыр жайлап. Шапалақтан жеп отыр. Вроде бы армияға келмеген сияқты едік. Сонымен жиналып алдық та ақша жинап, серік болып тұрғанда әкел ақша, мен магазинге барып келемін деді де, таксиге мінді, жоқ болып кетті. Осы бесеу қалдық. Жоқ, бұлар енді аз таяқ жеді ғой, мен көп таяқ жедім. Дәресі болғаннан кейін шаршап кеттім таяқ жеп. Түсінуге болады ғой. Мен де біреудің жалғыз баласымын ғой, қашанға дейін таяқ жеймін. Сонымен кешкі сегіз болды. Ішіндегі енді ең мейірімдісіңіз дейсің ғой жаңағы. Қайсысы мейірімді екен, қайсысы көмексіздік деп. Рама Майғазиев деген Сәкен Майғазиев ағамыздың інісі бар. Соның тауында не айтарын білмеймін. Роман дедім, менің мамам босанайын деп жатыр. Мен кетуім керек дедім. Одан кейін қайрат ұстаған сайын мамам роддомда, мамам роддомда. Үйсе қайрат ұстап алып, енеме мамам жылында 8 рет жолығады. Аясын дейді жоқ енді. Тая жүргенше нормально жүр. Иә. Өйткені тез тез әнші болғанын қаладым да. Одан кейін барып сол 10-11-ді оқып жүремін ау, уақытын жоғалтып лучше сол музыкальныйын оқи берсінші деп ойладым да. Гүлзира апай, сол 9-шы класстан кейін мектепті аяқтап, бірінші класқа 6 жасынан барған, 5 жарым жасынан ба, қиын. Ішіндегі бәрінен 4-5 жас кіші ғой. Иә, иә. Сосын жаңа мамам тут деп қашпағанда қайда дедім кішкентай. Бір ақ рет айттым ғой, сосын найман досым көп қосады ғой. Ал Серікбол, бірге оқыдыңыздар, колледж қабырғасында бірге жүрдіңіздер, сол сәттерден қалған қандай бір ерекше айтатын оқиғаларың бар? Қайрат пен жаңағы жұлдыз, соны айтайын, е? Айтайыншы. Айтшы. Иә, Қайрат пен жұлдыз екеуі жүрген кездері, сол кезде жаңағы саржақтардың біреуі, інім, бер кел деп Қайрат шақырды. Сол қайрат жаңағы солай ма еді? Сен қайсын айтып жатсың қазір? Қайсын бастадың? Жоқ, андай ғой енді. Бәрі Пепе ғой енді, соның қайсын айтып жатсың? Пепе ғой деймін. Сепе. Пепе жан шақырып алды, сөйтсе Қайрат бүйтіп жаңағы бүйтіп жауап бермін. Қазір жұлдызға бар деп айтамын ғой, қазір мен шешіп келейінші деймін, мазамды алып қоймай деп сөйтіп кірламын, шығарып аламын да жайлап анаған барамын да. Братан, сен бүгін маған тиіспей ақ қойшы, ертеңінде ой айтқаныңды істеп беремін, бүгін тыныш. Жоқ жоқ, бүйтіп келіпті. Ассалаумағалейкум деп амандасады ғой жаңағы. Сөйтсе Пепе тұрып, ибай қан алтын шығып кетті ғой, бір қолмен амандасатын болғансың ба старшактармен деп. Братан, қызбен жүрмін, ертең 5 мың теңге кіріп жібере салшы деп. Болды жарасы. Жақсы брат деп жаңағы. Тез көреміз ғой, баламыз ғой. Естіңізсіз, сондай қызық сәттер болды. Енді оны бәрібір топқа келген кезінде айтып отырады. Ол жұлдыздың группаласы екен, сөйтсем кешке дайын бір менің группаласым ғой. Енді қазір ғана айтып отырады, сонда сен білесің мұның барлығын. Уже біледі ғой, біліп қой. Қайраттың туған күнін жасадық жаңағы мына не жақта. Сол кезде Қайрат жұлдыздан бір жас кіші. Солай ғой, иә? Солай. Бір жас кіші. Сол кезде енді 17 жасы ғой енді. Алтай кішімін. Алтай енді 17 жаста, 17-ге толып жатыр. Сол кезде бізге бүйтеді, е қас туған күнге жұлдыз келеді. Е махаббаттар жаңағы қайнап жатқан кез ғой, мен жұлдызға айттым, екеуміз жастымыз, 18-ден 17-те деп айтпаңдар деп жаңағы. Содан кейін бізге бүйтеді, Серікбол,
Sen tilek айтқан кезде 17-ге толды деп айтушы болдың, 18-ге толдым деп. Сондай бір қызықты сәттер болған. Қайрат 18 жасқа толған тұрғанын құтты болсын деп жатты тілек айтып. Бәрібір де мама шығып, енді үйде мамалар болды, қайнапамыз болды. Сол кісілер айтып қойды. Дәл қазір жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Айтылар қызықтар өте көп. Бассейнге түсіп шықса ішкемен шығады. Оянса ачкемен оянады. Ұйқыда тұрса ачкемен тұрады. Ұйқының бәрі, ненің киноның бәрі ачке болдық па? Құрметті көрермен, сіздер Дастархан бағдарламасын көріп отырсыздар. Танымал тұлға жайлы әңгімемізді әрі қарай өрбітеміз. Екеуміз Серікбол бәріміз бірге оқыдық. Кейін оқуға түскен кезде осы мені Алматыға ең бірінші көзімді ашып жіберетін осы Қайрат. Дискотекаларға алып баратын Қайрат аға. Әдемі Қайрат сол кезде керемет билейтін. Бізге біреу тиіссе Серікбол айтатынбыз. Өйткені Серікболдың дауысы айттым ғой батырым деп сенбейсің деді. Бірақ Серікбол бірге қашатынды ғой. Қыланда тұқ бересің ғой. Давай депші. Бұлай болады, мен сіздерге айтайын бір қызық оқиға. Бірінші рет үйленген мен, ерте үйленген мен жатырмын ғой енді үйленіп жаңағы семья болып деген сияқты. Бұлар енді бойдақ. Содан кейін түнгі үштен ма таңғы төрт деп звондайды ғой Нұрсыр. Братан, бізге тиісіп жатыр, балаларды жинап алып келші деген жаңағы. Балаларды жинап сағат қарасам таңғы төрт па, сондай ұйқыңды қимайсың. Мен айтамын ғой, мен келе алмаймын деп, қолым бос емес. Онда шешетін балалар жіберші дейді ғой жаңағы. Біз шығамай жатырмыз кафеде деп. Мен айтамын ғой, шешетін балалар жіберейін онда деп. Кім жібересің таңғы төртте? Бәрі ұйықтап жатыр. Шешетін балаларға звондағансың ғой милицияға. Алло, милиция депші. Енді достарым, енді қатты бұлар қатты звондағаннан кейін енді бұлардың аманы керек қой маған, мейлі не болсын таңғы төртте де нөлді бастан саған ғой. Таңғы төртте кім табасың? Бәрі ұйықтап отыр. Нөлдіні жібере салдым шешетін балаларды. Күшті қорған екенсің. Сөйтсем маған 40 минуттан кейін звондайды. Сен кімді жібергенсің деп. Мен өздері ғой шешетін балалар жібер деген едім. Мен кімді жіберемін? Содан бері. Сол күндері Қайрат, сен досыңды кімсің? Бейнебаянға да түсіргенсің. Дәл қазір сол үзіндіні қарасақ бірге. Қойшы, ондай бар ма не? Әзесем кімнен сұраймын, ақ періштесі арманым. Мен саған қалай, мен саған жұлдыз қайда? Неген стойкам мынау? Шамоня. Шамоня тоже бізде оқыды. Цирковой конечно. Көктемі. 2007. Деген керемет естелік. Анара. Сен ауырмай жүрек деген клипке түстің. Иә. Yeah. Сол туралы айта кетсең, есіңде ма? Енді ол кезде кішкентаймын, бірінші рет жаңа темекі шегетін жерің керек енді деген сияқты. Мен ананы шеге алмаймын, қақалам бір пачканы шегіп біттік ана жерде. Мен қақалып жатырмын. Қазір көрсем күлкілі адамдар сенбейді. Ол кезде кішкене кішкентаймын, толықтаумын. Енді сондықтан да ең менің өнерлік мына өмірімде үлкен тәжірибе және де үлкен бір қанат бітірген айтады ғой бір шығармашылығымның шығармашылығыма өзінің үлесін қосқан осы клиптердің бірі деп айтсам болады. Қайрат, рахмет көп көп шынын керек. Гүлдер ханымға рахмет. Сол кезде маған сен әлі күнге дейін айтады, сен қандай толстый болсаң да жақсы ойнап шықтың рөлді деп. Иә, мен кәдімгідей жұлдыз болдым. Танымал болып кеттің бірден. Сол клиптен кейін, иә, кәдімгідей бәрі автограф сұрап суретке түсіп деген сияқты. Ондай болса, сенімен бірге кадр бөлісетін досың Ринат та бүгін бізбен бірге. Қош келдің, Ринат. Бүгін киноға түстіңіздер. Сол түсірілім алаңында көп деген қызықты жағдайлар болған шығар. Ой, ой. Соңдыр. Кино басы. Я сценарист, я режиссер болдым. Қайрат екеміз сценария беріп қойған, бірақ сценария оқып жатырмыз. Қайрат маған қарап оқиды,
Бұл да ішінесі түсімейді, мен ішінесі түсімейміз, екеміз де мықты актермыз ғой. Қарап отырмыз. Ортадағы сценарияны оқып тұрмыз ғой, орта киноның ортасындағы бір сценарияны оқып тұрмыз, бірақ басы басталып кетті. Кемейді де бірақ. Мен Қайратқа айтамын, гүлдер туралы әңгімейді тұр маған. Гүлдер бір бәле, сен Ренат бір бәле, мен қайдағы гүлдер деймін кино енді басталып. Сөйтсек ортасындағы сценариямен бастағанбыз. Енді ойлап көр киноның ары қарай не болды. Орта сценарий басталып кетті. Бұл бассейнге түсіп шықса очкимен шығады. Оянса очкимен оянады. Ұйқыда тұрса очкимен тұрады. Төсектен. Ұйқының бәрі, ненің, киноның бәрі очки болды. Не істейміз? Не істеуші едік? Тұмсығын бұзамыз. Сен не сат! Сен не сат! Намсат өтіге отырым! Не отырым! Тұт! Тағы не бәлеге тұршан болды екен! Сосын Гүлзіра апай ғой бәрін істеген. Таңертең Гүлзіра апай өзі таңып бастан сценарияны түнде бойы жазады да бізге таңертең дайындап береді. Біз ұйықтап аламыз да сценарияға. Ол бәрін істеген Гүлзіра апай. Содан кейін стилист қыз бен режиссер бір біріне ғашық болды. Олар кетіп қалған. Бірақ бүгін қазақ сценарист пен режиссер жоқ. А стилист қыз бен? Стилист пен режиссер жоқ. Режиссер жоқ. Кино соңында. Арғы киноны өзіміз бітірдік қой. Кино соңында қайратшы режиссер болды. Начали деп қойды. Қарсақ оператор қалған. Тағы бір екеуі жүр. Осы тұста сұрай кетейін, Қайрат, келесі кино қашан? Мен маған келсе, мен күнде түсірер едім.